Сәлем, достар. Сәлем, достар, Ха, қалайсыздар? Біздің Біздің каналға каналымызға қош қош келдіңіздер. Достар, біздер қазір Жакалюкке пранк жасағымыз келіп отыр. Жакалюк қызғалдақты сабаққа алып кетті, иә? Иә. Сабаққа алып кетті. Қазір бір пранк түсіреміз Жакаға. Ойымызда жүрген бір пранк қой. Қарақат екеуміз түсіреміз. Ал лайк басып, каналға тіркелген тіркеліп қойыңыздар. Жалғасын қазір көресіздер. Жакалюк, тездетші, балам. Жака, мында кеш бол. Тездетші, Жака. Жака, шыққан тауып алдық біз. Мынасында шешініп келші, тез, тез. Мына жақтан жүгіріп келіп, мана есік ашық тұрды ғой. Содан кішкентай тышқанның баласы кіріп кеткен. Е, мына да мына лақтырып қайта үлгеріп. Тездетші, шешініп келші бұл. Не, балам, сапалақ па, бірдеңе алып келші. Мен ашайын, сен не істе, иә, сапалақты. Тез. Алып келеміз. Балам. Есікті ашып тұрғанда кіріп кетті жаңа. Тездетші, балам. Сапалақ алып келген біледі ғой жоғары. Жер жаптық қой. Ой, қызғалдақ. Е, қызғалдақ деген есікті ашып тұрды ғой мана деген. Иә, содан ол жайлап жайлап жүгіріп кіріп кетті да, біз Қалай ананы аламын сен? ұстап алдық. Шш, татыр. Дейді андай ше. Тс деп бірдеңені істейді ғой. Баланы сүйреп, ары қарашы баланы. Жерінде Қайжан? тұр, білмедім. Білмеймін. Тыңдайық. Құлағың тұршы. Ашпа, шығып кетеді ғой. Өзіміз шақ ұстадық кеп. Қызықсың. Я бүйтіп көрейік те. Құйрығы шығып жатыр. Давай. Құйрығы шығып жатыр. Е, құйрығың аман ба? Татыр. Шамал, неде деп андай ше, кіттай дыбыс шығарады. А, ту неде дыбыс шығарады ғой сондай. Шш, Татыр, дайын тұршы. Тағы не әкелесің екінші қолыңа, или сонымен үлгересің баруға? Аяқпен еже. Аяқпен қалай езесің? А? Қой, аяқпен үлгермейсің ғой, ол деген тез жүгіреді ғой. Любой жерден өтіп кетеді. Соны айтамын. Ол сапалаққа шыдайтын шығармысың? Әлде сен ашасың ба, қорқып тұрмын. Я ашуға қорқып кетерсің. Ой, а. Қалай ашамыз енді ананы? Кім ашады? Дәй, тышқанның баласы ғой кіріп кеткен. Ашпа, шығып кетеді, ода сүйек жоқ қой тышқандарда. Мына жерде. Пранк емес пе екен? Қайдағы пранк? Қайдағы пранк? Тышқан мен Тышқан пранк өсіп пранк түсіреміз. болмайтын шығар. Тышқан әне отыр ғой біздің үйдің тышқаны. Үлкен тышқан ғой. Мен шыққан сасық. Ұратын тағы бір зат әкелейін бе? Қалай ойлайсың, қалай не істейміз қазір? Қалай ұрасың сен, балам? Білмеймін. Ашып қалғанды тайып тұрса қазір тағы да ұстай алмай қалсақ не істейсің? Әлде біреу Есікті шақырамыз ашып ба теуіп көршіні? жіберейік. Ол көрші құрсын, иә. Ана не істейік те? Есікті ашып қояйық. Бұрынхан шақырамыз ба, екеуің екі жақтан тұрыңдар. Жоқ. Керек емес. Неге? Неге? Есікті Ол ашып үйде де, қояйық. ол үйде де бар шығар тышқан. Даланың есігін ашып қояйық. Ол қалай шығады ол даланың есігін? Дала Қайтадан кіріп кетеді. артынан қуып жүріп, сабалап андай шығарып жібереміз. Не істеймін екен? Мен ойлап тұрғанмын ғой, андай диван астына сондайға кіріп кеткен. Диван астына кіріп кетсе Әлде мына үйді кіріп кетуі мүмкін. Жоқ, мына үйге кірсе астынан шығады ғой. А, иә. Мына үйге кірсе көрпемен жауып тастаймыз ғой. Сосын Ашылады аштан ғой ол. өледі сол кезде. Енді не істейміз, а? Қалай істейміз, а? Өзім де Білші, білмеймін. Екі үш адам керек ол үшін бұған ше ашуға. Әнші Е, көршіні алып көргенде деген бұл ашылып кетеді ғой қазір. Біз төрт адамбыз ғой. Әнші Ой, көршіні алып Салауат, келейік та, не істей көрші. алмайды ғой. Давай Салауат, ана Салауатпен тышқанды төбелес. Салауат, отырғаннан ұра алмайсың, Жака, сен тұрып тұршы. Тұрыңыз, Тұрып тұрғаннан тарс еткізесің ғой қазір. Ей. Төртеу ұра алмайсың ғой, Жака. Ол бір аю емес қой, бүйтіп жүретін қорбаңдап. Бүйтіп алайын. Онда осылай жатады. Ол үшін, ол тышқан өлу үшін ішінде бір күн жату керек қой мына тазик ше. Ой, ұйықтайық. Ауа жетпей, сосын ол өледі ғой, қарны ашып, ауа жетпей. Тамақ беріп тұрайық, сосын біздің тышқан болып кетеді. Ой, ол деген ондайға үйренбейді ғой. Сосын біздің тышқан болады да, ана тышқанмен достасады. Ана тышқан не істейміз, айтшы енді, қандай вариант бар, не істейміз енді? Анашым, барлық көрші жағдай сіздің барлығын. Тағы не алып келесің, балам, қолыңа? Өледі ғой. Ловушка, лайфхак бар. Қандай, не істейміз? Мен көпшігім. Өзіңнің көпшігіңе неге әкелмейсің, Жака? Бір лайфхак. Не істейсің? А, қоршап тастаймыз ба? Иә, қоршап тастаймыз. Ой, ол қоршаған ана бұрышынан шығып Қарақат, кетеді бүйтіп ғой. ұстап тұршы. Қалай? Ей, мен бала тербетіп отқан жоқпын. Бала, қазір не істейміз? Бұрышын жауып, Былай. Жауып тұрамын, ал, жауып тұрамын, ал. Ой, одан дейін бесполезно, астына өтіп кетеді ғой, балам. Өте алмайды астына. Ей, ол күте Ал, қандай давай. деп Ал, тұрмыз давай, ғой. көрейік, ал. Ақбөке, оны күте қандай деп Бүйтейік, ал. тұрмыз ғой. Бірақ үш бұрыштан шығып кетеді ол. Я, Осылай ұстайын ба? ана тесік бар. Ал, давай. Осылай. Аха. Ка ашқанда, Иә. ка ашқанда Аха. мен мына жерден ала қоямын. А, Бүйтіп автоматически автомат ұстап тұрамын. Ой, ол келмейді, балам, мынаны алып тастайын. Келмейді, ақбөке, ол шығып кетеді. Қытай деп тұрмыз ғой біз. Так, сен наоборот, мен ашқанда сен қарама қарсы тұрып ұруың керек қой. Ал, күш жігеріңді қолыңа жина, балам. Дайынсың ғой, иә? Қашып кетпесін. Бүйтіп Ал. ұрамын ғой. Мынаны алып тастай берші, ол бесполезно мынау деген. Полезно. Бір жағынан. Кішкентай полезно бар. Онда мынаны кесіп қояйық. Қытай. Міне ана. Мына жақтан Міне қашып ана. кетеді ғой ол, быстрее ғой. Былай қашса, қайта далаға қашады ғой. Ана кухня. Коридорға қарай. Кухня болса, уже коридордан шығады ғой ол. Үйді білмейді ғой. Онда үйде білмесе, енді көреміз. Былай біз қозғап қозғап итеріп былай. Татып, татып. Жоқ, осылай итеріп итеріп далаға шығарып жіберейік. Итеріп былай тазикпен итеріп Қалай? Ол табалдырық бар ғой, ол одан қалай болады? Одан өте алмайсың ғой, мынау қазір тазик ашылып қалады ғой. Табалдырық мынандай міне, биіктігі. Мынандай биік. Шапалақпен ұрып жібереміз да, есік жауып аламыз. Ана есікке кіріп кетемін дейді да, Сөйтеміз екіге бөліп бөлініп қалады. Қайда? Сөйтеміз ба? Әлде тірілей сразу солай жібереміз ба? Ана Екі жерге ма? барып ашып қалғанда сен сарт еткізіп ұрсаң, Ол одан өлмейді. жақындағанда коридорға. Бірақ андай не зақым алады. Бас айналып дейсің ғой. Сотрясение деші. Парастамол ұрып жіберейік қой. Қайда? Ондай алмайды. Сол өмір сүре алмай қалады ғой, мамасына қалай бар. Ал, давай, Жака, дайын тұр, мен ашамын енді. Ей, Бір, екі, орнына бір, мүсін тұр. бір, екі, үш. Ашамыз, ал. Давай. Ал, давай. Дайын тұр, балам. Оп-оңай. Бісміллә. Сағат 11. Ал, давай. Тышқанға әліміз келе ме екен, жоқ па екен, көрейік, ал. Бір, екі. Қорқып тұрмын, Жака. Ашуға. Аша беріңізші, мен өзім Ал, ашайын, өзім ашып қояйын. Давай. Бір, екі, үш. Ей, өтірік айтасың. Ей, бас. Білдім ғой, осылай. Пранк удался Жакаға. Білдім ғой, білдім ғой. Қайдан білдің, ал, айтшы, ал. Білмесең, сен деген жаңағыдай отырмайсың ғой, балам. Тышқан неғып, тышқан неғып кіріп кетеді деп едім. Қалай нағып кіріп кетеді? Есіктен кіріп кетуі мүмкін ғой. Тышқан біздің үйге ешқашан кірмейді. Вот содан білдім. Кіріп кетуі мүмкін ғой.